Шымкентте АИ-95 маркалы бензин тапшылығы болуы мүмкін. Өйткені шаһардағы мұнай өңдеу зауыты бүгіннен бастап жоғары октанды жанармай өндіруді тоқтатты. Оған зауыттағы жылу алмастырғыш қондырғының бұзылуы себеп. Ақаудың неден болғаны әзірге белгісіз. Анығы 15 шілдеге дейін зауыттан АИ-95 маркалы бензин шығарылмайды. Ал істен шыққан қондырғы Ресейде ғана өндіріледі. Оның құны өте қымбат. Шамамен 10 миллион доллардай қаржы қажет. Сондықтан бұзылған қондырғының қашан сатып алынатыны және оны ауыстыруға қанша уақыт кететінін ешкім дөп басып айта алмай отыр. Еске сала кетейін, осыдан 2 ай бұрын ғана жоспарлы жөндеуден өткен Шымкент мұнай өңдеу зауыты шілде айында 30 мың тоннадай АИ-95 маркалы сұйық отын өндіреді деген болатын. Энергетика министрлігі тарапынан жәндегі өндіре алмай жатқан АИ-95 маркалы бензиннің көлемін Атырау мұнай өңдеу зауытына шығарылатын болады. Сондықтан тапшылық болмайды деп ойлаймын.